Ладно, вкусно! Бикен корку, екінші бөлім. Бектен қорқатын Дуда мен оның достары қорқынышты женуге көмек сұрау үшін тауешкілерді іздеуге аттанды. Ақыры оларды тапты. Алайда апаттың алдын аламын деп, көліктері бұзылып қалды. Қуанышқа орай, олар суретке түсуге келіскен кішкентай лақты тауып алды. Бірақ лақ аяқ астынан қорқа бастады. Достардың саяхаты сәтті өтер ме екен? Қызық, көреміз. Әне, анау жер жақсы сияқты. Мала, сол жерге барып тұршы. Мен қорқамын. Мен осы жерде тұра беремін. Ай, тұра кішкентай бала сияқтысың. Тауешкінің лағыда кішкентай ғой. Соның өз қорқмайды. Ол неге шықпай жатыр? Қалай шықсам деп, ойланып тұр. Бес қадам ба, әлде жеті қадам ба? Дәл солай. Оған не болды? Мала, бәрі дұрыс па? Жоқ, анау жартастардан мен қорқамын. Не? Неме? Бірде. Тезірек жетсек екен. Тұзды жартасқа бірінші рет бара жатырсың ба? Е, ол жерде ең тәтті тұз кәмпиттер бар екені рас па? Болғандағандай, оның үстіне тұзды жартас әлемдегі ең әдемі жерлердің бірі. Мәссаған, тезірек көрсек екен. Мәссаған, кәмпит. Мала. Ой? Мала, сен қорқасың ба? Онда осы жерде күтіп отыр. Біз тез барып келеміз. Жүрейд. Алға жүрейік. Мен де жартасқа шыққым келеді. Бірақ шығайын деп талпынған сайын бойымды үрей білей. Бойымды мамалы, біз саған көмектесеміз. Не? Маған көмектесесіңдер ме? Сонда қалай? Ха-ха, биіктен қорқудан құтыламыз. Жүз бір жаттығу. Осы жаттығудан кейін сен басқа тауешкілер секілді биік шыңдарға шығаласың. Рас па? Иә, жаттығып үйренесің. Сонымен, мала шәкірт, дайынсың ба? Иә. Менде жаттығамын. Рас па? Я, ағаштың шарбасындағы жемісті жинағым келеді. Тағы да жеміс дейді. Ай. Тамаша, жаттығуды бастаймыз. Кәне? Сен бірінші бол. Алға, мала. Кәне? Абайлы. Ой, мала. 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 Жаттыққан біз, ал олар неге шаршап қалған? Екеуміз сияқты қорқақтарды жаттықтырғанда қатты шаршайтын шығар. Солай сияқты. Тағы. Бегірек. Тағы биіктейтіз. Ай, тағы биіктейдің ғой. Маған жаттығу ұнады. Көп ұзамай биікке шығалатын шығармыз. Ай, маған да ұнады. Бірақ әлі де қорқамын. Е, мен тіпті ағашқа өрмелеуге қорқамын. Бірде жай ғана секіргем, аяқ астынан қатты қорқып жылап жібердім. Ал мен бірде төсектен түсуге қорқып, айқайлай бастадым. Сен менен өткен қорқақ екенсің ғой. Қош,
қазір қытықтаймын. Дуда, Мала, ояныңдар, таңғасы ішеміз. Жаттығудан әбден шаршаған сияқты, қат тектап жатыр ғой. Хм, енді не істейміз? Мен жоғары өрмелей алам. Олар осында қала берсін, өзіміз барайық. Келсем, тез қайтып келеміз ғой. Сау бол, Дуда, біз таңғасқа жетін бір нәрсе тауып келейік. Бәрі қайда кеткен? Білмеймін. Мала, жүр достарды іздейік. Екеуміз ғана ма? Тек жарға баққа тап болсақ ше? Мейлі екеуміз көп жаттығып етіп қой. Ұмытып қалдың ба? Білмеймін. Да-да-да-да-да-да. Мала, жүр тезірек. Қандай қорқынышты. Мұнда достарымыз жоқ. Лагерге қайтайықшы. Бұл жер тым қорқынышты екен. Сол дұрыс. Анау әлгі жеміс сияқты екен. Әрине, бұл соның өзі. Дуда, не бұл? Мен анау тұрған жемісті үзіп алуым керек. Бірақ ол жартаста өсіп тұр ғой, сенімдісің бе? Сенімдісің бе, Дуда? Мұны арқанда алып, мұқтап істі, жарай ма? Қолыңнан келеді, Дуда, сен бәрін істей аласың. Да-да-да-да-да-да! Абайла-абайла, осылай. Дуда! Мала, бәрі дұрыс па? Көмектес! Дуда, енді не істеймін? Дуда! Ана екеу жартаста не ғып жүр? Дуда мен Малаға қауіп төніп тұр. Да-да, тезірек оларды құтқарайық. Я? Қап, тым тар екен. Пинкар екі ортаға кіре алмайды. Немене? Қазір құлаймын. Алға, Мала, қазір құттықтаймын. Құттықтаймын, құттықтаймын. Дуда, мен сені құтқарамын. Төменге қарама, абайла. Көмектесіңдер. Бара жатырмын. Достар, Мала секіріп кетті. Жарайсың. Мәссаған. Қандай батыл еді? Мәссаған, Мала, екеуміз жартасқа өрмелеп барамыз. Қолымыздан келді. Алақай, алақай. Алақай, рахмет, Мала. Қараш. Қаншама тұз кәмбит. Тәттісің, ай. Менде жейінші. Ашшы ғой, маған арналмаған сияқты. Дуда, Мала! Да-да, біз осындамыз. Сәлем. Дуда, сендер ол жаққа қалай жалғы шығып кеттіңдер, қауіпті ғой. Аско, дұрыс айтады, құлап қалсаңдар қайтер едіңдер. Кешіріңдер, мен тек мұна жемісті алғым келген. Жеміс? Тағы да соны айтып тұрсың ба? Мала, қорқыншыңды қалай жеңдің? Мен досыма қауіп төнгенін көргенде, қорқынышым ғайып болды. Рахмет саған, қарыздармын. Мен де қарыздармын, бәріңе рахмет. Сен енді еш қорқпастан шыңға шығаласың. Әрине, қараңдар. Мәссаған! Керемет, суретке түсірек. Бізге суперкартаға салатын сурет керек. Ал, Мала. Бері қара. Жарайд.
Да-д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 а. Дуда, қайда барасың? Астықбұлаққа неге келдік? Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Қайырлы күн. Дуда. Сізге мына жемісті әкелдім. Ол суық дегенде көмектеседі екен. Оны қайдан алдың? Маған тауешкі көмектесті. Тауешкі? Иә. Демек, Дуда бұл жемісті Пелли пошташына емдеуші іздеген екен ғой. Рахмет, Дуда. Біздің енді тауешкілер туралы көп ақпаратымыз бар. Оны басқаларға бөлісуге дайынбыз. Достар, Дуда қайда? Мен осындамын. Шық! Тауешкілер әдетте биік тауларды мекен етеді. Олар тік жартастардан жоғары төмен оп-оңа өрмелеп жүре береді. Тауешкілер ешкілердің, қара құйрықтар мен қойлардың туысы. Бұл жұптаяқты күйіс қайратын топқа жатады. Олар арғаталарының көптеген сипатын сақтап қалған. Сол себепті тауешкілерді тірі қазына деп те атайды. Мәссаған, қаншама досымыз тауешкілерге қызығып жатыр. Олар суперкартамызға кіріп жатыр ма? Иә, жүктеп аяқталды. Енді достарымыз тауешкілер туралы көбірек білетін болады. Түсімізді өзгертеміз. Керемет болды. Ал қазір мен ұлы Скот үйреткен сиқырды көрсетемін. Дуда, зет көрсетуді ұмытпа. Әрине. Тадам! Әуелі мұна қып-қызыл алманы жоғалтып жіберемін. Мінекей, Дуда-дуда фокус-покус, Дуда-дуда фокус-покус жоғал! Анау немене? Тадам! Қараңда, алма жоғалып кетті. Сиқырды осынайт! Жарайсың, я! Рахмет! Мұнда бір көп бар ғой. Дайындалыңдар, қазір қатты таңғаласыңдар, Дуда өзін жоғалтып жібереді. Өзі жоғалама? Меніңше ол мүмкін емес. Қараңдар, қазір әзім ғайым жоғаламын. Дуда-дуда-дуда, фокус-покус, Дуда-дуда, фокус-покус жоғал. Ой! Бұл не? Дуда, тезірек жасыра. Жарайт. Ада, Дуда жоғалып кетті. Мәсіңе, керемет, керемет. Жоғалып кетті. Тоқта, ала, науне. Дуда, сенің сонда жасырым жатқаныңды білем, шық қане. Жо-жоқ, бұл Дуда емес, бұл резенке доп. Суперкартадан. Дуданың фокусы сияқты емес, шынымен жоғалып кет алатын жануарды көрген сияқтымын. Ия. Раз ба? Дуда-да-да-да-да-да! Қазір таптым! Қайды екен? Бірде бір сүреті жоқ қой. Ол туралы тек жасыл орманды мекен ететтеп қана жасылған. Достар, саяхатқа шығып оны тапқыларын келеме? Жарайт, жаңа доста оп суперкартаға енгізіп қояйық. Зертеді жақсы көрем, жақсы көрем. Алға! Саяхатта, қандай тосын сый күтеді алда. Саяхатта, әлемді зерттеуге көмектесер карта. Біз аттанамыз қазір бәріміз. Саяхатта! Ой! Ғажап! Орман шынымен жап-жасыл екен. Құбылғы қайда болуы мүмкін? Іздеуді бастайық. Дуда-да-да-да-да-да! Тоқтаңдар, бізді күтіңдер! Ой! Ой! Чуку, сен амансың ба? Бір нәрсеге сүрініп беттім. Еш нәрсе көріп тұрған жоқпын. Сонда қалай, анау жерде қатты бір нәрсе жатқан. Достар, тезірек жүріңдер! Я, бара жатырмыз. Ай-ай-ай-ай, ай-ай-ай, ай, ол мені қалай таптап кетті. Да-да-да-да-да! Да-да-да! Қандай аңқау едім, жейтін тамағымды ұмытып кетіппен. Бұл не дыбыс? Әлде естілді ме екен? Қызық екен,
Тура койрығымды басып кетті ғой. Мына жер қауіпті бола бастады. Басқа жаққа барайын. Осы жер тыныштау сияқты. Анау жаққа барайық. Ол қайда болуы мүмкін? Жасыл орманда үнемі аш болатын қорқынышты қыз өмір сүреді екен. Достар, абай болайық. Ішегім шұрылдап кетті, оны әліздеп келеміз. Талғып тамақтанып алсақ қайтеді. Өтінем. Дода, бәріміздің тамағымызды жалғыз өзің жеп қойғаның не? Қарным ашып кетті ғой. Жей бермеші. Жоқ, жей берем. Дода. Басқаларымен бөлсі керек қой. Менің тамағы. Жоқ. Ол қалай қозғалып жатыр? Себет ауада қалықтап тұр. Ай, ауыр кетті жеті. Бәрі сөйлеп жатыр ма? Ауыртың қой. Ол жоқ жерден пайда болды. Бұл елес, елес. Елес? Қайдағы елес? Мен елес емеспін, мен Леон балақаймын. Жасыл орманда тұратын құбылғымын. Сен екенсің ғой, шынымен жоғалалады екенсің. Мәс саған танысқан мақуаныштымын, Леон. Сен секіршісің ба? Жоқ, секірші емеспін, жай ғана құбылғымын. Бірақ өте үркекпін. Егер мені қорқытып немесе шошытса, денем тұрған жерімнің түсіне қарай құбылып кетеді. Суперкартадағы суретте сені көре алмағанымыз сондықтан екен ғой. Жолың болған екен. Егер мен де жоғалып кете алсам, бақытты болар ем. Тәтті тағамдарды алып жатқанымды ешкім көрмес еді. Жолым болды ма, олай ойламаймын. Неге? Мұның несі жаман? Ешкі мені көрмей қалатта, күн сайын үстімді басып кетеді, болмаса сүрініп қалады. Ал, одан мен қиналамын. Оны опың айтсуге болады ғой, басқалардың көзіне көрініп жүрсен болды емес пе? Сонда қалай? Денеңді бояумен бояп ал, сонда бәрінен ерекшеленіп жүресің. Рас па? Біз саған көмектесеміз, Леон, керемет. Керемет. Мұның не? Кейбер, мен жаққа шықпасаңшы. Мұның не? Маған ортасын бояйсың деп едің ғой. Олай деген жоқпын. Оның үстіне сенің түсің, мен таңдаған сарғыш түспен үйлеспейді. Дұрыс емес, көк түс бәрімен үйлеседі. Немене? Ей, достар, дауласпаңдар, мәселені мен шешем. Оны түгел сармен бояп тастаймын. Дуда! Мәне, дайын! Ал қалай, саған ұнайма? Керемет! Енді біреу сүрініп, немесе құйрығымды басып кетті деп ойымдамасаң болады. Е, оның рас. Сендерге рахмет. Ей, Арыш, Ары! Ай! Оған не керек өзі? Арыш! Ары! Ғажап! Құбылғының тілі өте ұзын екен. Көздерде бөлік-бөлік қозғалады. Леон, бізбен суретке түсуге қарсы емессің бе? Бұл не айқай? Қараңдар, достар, бүркіт қой. Қандай керемет қыз. Ай, ол біз жаққа қарай ұшып келеді. Тезірек қашайық. Ай, тезірек. Ай, мұна бүркіттің қардаш сияқты. Анты дейін, мен дәмсізбін. Бізге тиіспе. Тезірек, Леон, мұнда кел. Тезірек. Тезірек. Қане, мұнда. Леон. Саңшы мұнда. Қане. Леон. Маған тиіспе. Мен дәмді емеспін. Сондық қой. Ау!
жоғал, тиіспе маған. Не болды? Жаңбыр бояуымды шайып кетті. Ол мені көрмей қалды ма? Ұсталып қала жаздадым ғой. Қиындыққа тап болар едің. Бізді кешірші, денеңді боя басыңа қауіп төндірмеуіміз керек еді. Бәрі дұрыс. Сендердің арқаларында осындай қабілетімнің қадырын түсіндім. Леон, кетпей тұрып сені суретке түсіріп алсам қарсы емессің бе? Маған сайтқа салатын құбылғының жақсы суреті керек еді. Әрине, қарсы емеспін. Қане? Өзім жақсы көрінетіндей құбылайын. Шу-шу-шу-шу-шу. Леон суретке жақсы түсіпті. Енді біздің суперкартада құбылғылар туралы ақпарат көбірек болды. Бұл жаңалығымызды бәріне бөліскілерін келе ме? Мен сиқырдың көмегімен басайын. Сиқыр? Дуда-дуда фокус-покус, дуда-дуда фокус-покус. Шик! Құбылғылар қалаған кезде түсін өзгерте алады. Олардың көзі сақ болып, тамақ табу үшін бөлек-бөлек 360 градусқа қозғала алады. Ал олардың тілі басы мен денесін қоса алғандағыдан да ұзын. Тілінің ұшы дөңгелек және жабысқақ. Сонымен ол жасын жылдам ұстап алады. Құбылғылар расымен керемет емес пе? Қаншама досымыз құбылғыларға қызығып жатыр. Олар біздің суперкартаға кіріп жатыр ма? Жүктеу аяқталды. Енді достарымыз құбылғы туралы бәрін білетін болады. Фильм Қазақстан Республикалық телерадио корпорациясында аударылып дыбысталды. 2022 жыл. Көкте самғап келеді ғажап көлі, қонатын жер жүретін жолын барлай. Жаңа зерттеулерді жасаймыз.